Қолайсыз күн райынан қорғайтын құрал қалай жасалады? Әйнек ауа баптағышты немесе жылытқыштың орнын ауыстыра ала ма? Не себепті отандық әйнек жасаушылар импорттық шикізатты қолдануға мәжбүр? Бұл туралы экспорттық әлеует бағдарламасының кезекті санында білетін боламыз. Қазақстанның жалпы ғайнек сияқты құрылыс материалына сұранысы жылына 12 миллион шаршы метрге бағаланып, қол жеткізгісі келетіндер саны жылдан жылға артып барады. Бүгінгі күнде бұл өнімнің барлығы шеттен әкелінеді. 10 жыл бұрын осы жалпы ғайнектен жасалған бұйымдарға дейін шеттен әкелінетін. Арнайы кәсіпорын ашу идеясы Қазақстан бизнес өкілдері мен шенеуніктерінің ойында біраз уақыттан бері жүрген. Бірақ ол идея тек 2004 жылы қайта өңдеу зауыты түрінде іске асты. Тап осы жылы Алматыдағы Қазстрой Стекло әйнекті қайта өңдеу кәсіпорны іске қосылды. Кез келген істегідей барлық бастамаларға идея, ой түрткі болады. Біраз жыл бұрын зауыт жетекшісі алыс шетелдерде саяхаттап жүргенде болат пен әйнектен көтерілген биік ғимараттар неге қыста жылы, ал жазда салқын болады? Қазақстанда осы технологияларды тұрғын үйлер мен әкімшілік ғимараттарда неге қолданбасқа деген сұрақтар туындайды. Белгілі болғандай, бар мәселе әйнекте, яғни оның ерекше сапасында болып шықты. Сондықтан да кейінірек Қазақстанда қайта өңдеу зауытын құрғанда қуат үнемдеу сынды сапа кәсіпорнының негізгі тірегіне айналды. Жоғары технологиялық өнімді шығару үшін әрине ең бірінші жаңа заманауи жабдықтар керек болды. Сол себепті зауыт жұмысын іске қосар алдында қазақстандық өндірушілер делегациясы Еуропадағы, Түркиядағы және Қытайдағы сол іспетті зауыттарды аралап көріп шықты. Естественно, выбор был в пользу. Әрине, біз ең қымбат европалық жоғары технологиялық жабдықтарға тоқталдық. Бүгінгі күнде компания әйнекті қайта өңдеуден өткізетін 90 түрлі өндірістік станоктармен жабдықталған. Сонымен серіктестер табылып, қаржы институттары мен үкіметтің қолдауына сеніп, керекті жабдықтар алынды. Керекті зауыт қызметкерлерін Ресей мен Еуропада оқытып, зауыт қайта өңдеуден өткен әйнектен өнім шығаруға кірісіп кетті. Бұл әрине екі сөзбен айтқанда, алғашқы күндерден бастап кәсіпорын инновациялық және тиімді шешімдерге басты күшті салды. Технология қуат үнемдегі әйнектер, иілген әйнектер және түрлі таңбалар мен суреттер бейнеленген әйнектер жасап шығаруға жол ашты. Также у нас нашей компании сделан большой акцент. Сонымен қатар біздің компания қауіпсіз әйнектер жасауға қажырлы күш жұмсап отыр. Қауіпсіз әйнектер дегеніміз ол триплекс әйнегі, антивандалдық және шыңдалған әйнектер. Шыңдалған әйнектер сынақ алған жағдайда шағылып немесе үгітіліп түсіп, адам денсаулығына қауіп төндірмейді. И не повреждает человека. Ал енді тіпті жаңа өнім әзірге Қазақстанда ғана емес, Орта Азия елдерінде оған теңгелер болмай тұр. Айтып отырғанымыз электрлі жылыту әйнегі. Бұл өнімге біздің жақын көршілерімізде қызығушылық танытып отыр. Хай-тек әйнектің механизмі Джоул-Ленц заңына сүйене отырып жасалған. Электр жылытқышымыз 60-70 градусқа дейін қызады, яғни үйді жылытуға қауқарлы. Оған көз жеткізуге де болады. Міне, қарап отырсаңыздар, температура 67 градусқа дейін қызып тұр, яғни әйнегіміз жылып тұр. Компанияның сапа менеджмент жүйесі 29 орындалу тәртіптерінен, 4 нұсқаулардан, 4 кәсіпорын стандарттарынан, 8 методикалық материалдардан, ISO 9001:2008 стандарт сертификатынан құралған. Өнім Қазақстан Республикасының техникалық регламент талаптарына сай. Айта кетелік бір жайт, Қазақстандағы бұл өнім қайта өңдеуден өткізілген шикізат, яғни зауыт өз бетінше жалпы әйнекті жасап шығармайды. Сондықтан да оны Ресейден немесе Қырғызстаннан әкеледі. Шеттен әкелінген шикізат дайын өнімнің баға саясатына әсерін тигізбей қоймайды. Алайда өнімнің жоғары технологиялық сипаттамасы шығарылған өнімнің 5% ғана экспорттауға мүмкіндік беріп отыр. Бұдан жоғары көрсеткішті жоспарлау әзірге қолдан келмей отыр. Себебі отандық шикізат базасының болмауы және логистикаға кететін шығындар мөлшерінің жоғарылығы. Негізі стеклоның өзін біз Россиядан бері 3000 километр алып келеміз. Оның жаңа бағасына қосылады. Одан кейін біз өнім шығарамыз. Өнімді қайтадан біз Россияға жеткізу үшін тағы бір 2-3000 километр кетеді. Сонда бәрін санағанда 6000 километр бір стеклоны біз әйнекті ары бері жаңа тасаймыз. Заводымыз болса әйнек шығаратын
ол бізге алатын бағамыз тиімді болатын болса, біз мына көрші елімізге таможенный союздағы соларға да экспорт жасауға мүмкіншілігіміз болады. Өйткені қазіргі уақытта бағамен салыстыратын кезде біз Россияның шығаратын өнім шығаратындармен біздің конкуренциялық бағамыз біздікі жоғары болды. Бүгінгі таңда компанияның экспорттық әлеуетін дамыту мәселесі басым болып тұр. Осы тұрғыда зауыт көптеген қаржы институттарымен және үкіметтік ұйымдармен, оның ішінде Казнекс Инвестпен тығыз қарым-қатынас орнатты. Агенттіктің ұсынған құралдар арқасында компания өз өнімін сыртқы нарықтағы нақты сатып алушыларға ұсынып отыр. Жаңа салада, жаңа нарықта біз оған жарнама жасауымыз керек, көрме жасауымыз керек. Соған шығарған шығынды Казнекс бізге қайтарады. Оны біздің шығарған бағамызға, экспорт жасаған бағамызға отырмайды. Сол үшін біз біраз болса да үкіметтен көмек көріп отырмыз. Казнекс Инвест агенттігі талдаушылардың ақпараты бойынша былтырғы жылы біздің еліміз 3 миллион ақш долларына әйнек өнімдерін экспорттаған. Мұндай өнімнің өсу қарқынын келесі көрсеткіштер арқылы бақылауға болады. 2008 жылы 700 мың долларға отандық әйнек өнімдер экспортталды. 2011 жылы бұл көрсеткіш 1 миллион 200 мың долларды құрады, ал 2012 жылы тағы да 100 мың долларға өсті. Компания өз инновациялық өнімнің сапасына сенімді, өндірістің тұрақтылығын әлемдік экономикалық дағдарыс кезінде дәлелдей алды. Қазақстандағы әсіресе құрылыс саласының тұралап құлдыраған кезі. Бұл сынақтан Қазтройсеклоу компаниясы тапсырыстары мен үкіметтің қолдауының арқасында аман өтті. Онымен қоймай, сол кезеңде өнімділік 2020 бағдарламасы аясында зауытта тереңдетіп жаңғырту жүйесі жүргізілді. Нәтижесінде өнімді шығару қуаттылығы 2,5 есеге артып, мекеме үкіметтің отандық өндірушілерді қолдауының 2-1 грантына ие болды. Зауытқа қазіргі уақытта қазақстандық өнделген әйнектің кейбір түрлері бойынша Орта Азияда тең келетін бәсекелес жоқ. Тек Ресей тарапынан ғана бақталастық сезіледі. Алайда бұл мәселені де шешуге болады, дейді компания жетекшісі. Еуразия экономикалық одағына және жаһандық сауда ұйымына кіруіміз жағдайдан шығудың тағы бір жолы. Компания жетекшілерінің пайымдауынша, Қазақстанда жалпы әйнек өндіретін өз зауытымыздың құрылысы алыс емес. Кәсіпорын бірнеше жыл бұрын осы ұсыныстың ұйымдастырушысы болған. Маркетингтік зерттеулер жүргізіп, жобаның оқшаулайтын ең жақсы орындарды белгілеп берді. Құрылыс саласында және сол сынды мамандандырылған алдыңғы қатардағы еуропалық компаниялармен келіссөздер жүргізді. Сарапшылардың пікірінше, әйнек өндіру зауытынан табыс табу үшін тәулігіне 600 тонна өнім өндіру керек. Бұл жылына 20 миллион шаршы метр әйнек өндіру деген сөз. Бүгінгі күнде Қазақстан нарығының әйнек тұтынушыларының сұранысы 12 миллион шаршы метрді құрап отыр. Қалған бөлігі экспортқа мұқтаж. Тек сонда ғана кәсіпорын жұмсалған шығындарды өтеп, пайда табады. Сол уақытта барлық технологиялық жүйе сыр бермей жұмыс істеу керек. Оқшаулау жер телімі тек шикізаттың қолда болуымен ғана шектелмейді. Сонымен қатар жоғары сапалы кварц құмы мен тоқтаусыз энергия көзі ең жақсы газдың болуы шарт. Ал ондай жер Қазақстанда санаулы ғана. Әйнектің негізгі құрылымы өте қарапайым. Оны даярлауда кварц, сода және әктас қолданылады. Әйнектің түсін бояу үшін ыстық массаға метал оксидін қосады. Мысалға алар болсақ, темір әйнекті көгілдір немесе қою қызыл түске бояйды. Уран сарғыш түске, никель күлгін немесе қоңыр түске бояйды. Әлемдегі ең қалың әйнек ол Австралиядағы алып аквариумның қабырғалары. Көрермендер мен теңіз тереңін мекендеушілердің арасын 26 сантиметр көз жасындай мөлдір әйнек бөліп тұр. Forbes KZ порталы әлемдік сарапшы компаниялардың талдауына сүйене отырып, соңғы 20 жылда әйнек өндірушілердің қарқыны ішкі жалпы өнім қарқынын 2 есеге басып озды дейді. Ал бұл өнімге деген сұраныс 3 есеге артқан. Әлемдік жалпы әйнек нарығы алғашқы саты деңгейінде 2012 жылы 73 миллиард ақш долларына теңгелсе, болжамдар бойынша 2016 жылы ол сан 100 миллиард доллардан асады деп болжауда. Ал Қазақстан нарығы орта есеппен жылына 12,3%-ға өсіп жатыр. Және алдағы бірнеше жылдарға өсім жалғасады. Бағдарлама Казнекс Инвест, экспорт және инвестициялар ұлттық агенттігі акционерлік қоғамының тапсырысымен дайындалды.